Талдықорған медициналық колледжінде көздерінде ақауы бар азаматтарға арналған жаңа топ ашылды. Бұл топта мүмкіндігі шектеулі жандар мемлекет есебінен мейірбикелік курстарын оқып, массажист біліктілігін алып шығады. Жанарымнан айрылдым деп жата беру жігітке жараспайды. Бұл Сарыөзек ауылының тұрғыны Қуаныш Қапановтың ұстанымы. Ол өз ауданында мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс істейтін қоғамдық ұйымды басқарады. Ал медициналық колледждегі жаңа топ Қуаныш үшін өзін өзі шыңдаудың жақсы бір мүмкіндігі. Көбінесе бізде дауылмен ауыратындар бар, массаж келетін керек адамдар көп, бірақ специалистер дейді ғой, мамандар, массаж жасайтын мамандар жоқ. Өзім сияқты адамдарға көмектесейін дегенмен осы массажный факультетке келіп оқуым себебім осы. Жалпы зағип жандардың сипап сезу қабілеті ерекше болады, сондықтан таңдау дәл осы азаматтарға түсті. Колледж мамандары олардың кәсібін жылдам меңгеріп, болашақта үлкен сұранысқа ие болатынына сенімді. Сезімталдығы жоғары болғандықтан ана ішкі патологияны, ішкі мүшелердің патологиясын бұлшық еттер арқылы жақсы сезеді и жақсы оған массаж жүргізіп адамды жақсы емдей алады бұл балалар. Бұл топтың студенттері оқу процесін өздеріне ыңғайлы етіп алған. Бірі мұғалім айтқанын Брайль әдісімен қағазға түсірсе, енді бірі лекцияны диктофонға жазып алып тыңдайды. Менің көзім, менің қолдарым. Осы қолдар маған енді жаңа мамандық сыйламақ. Болашақта өз массаж кабинетімді ашсам деймін. Бұл топта студенттер бір жыл 8 ай оқиды. Мемлекет тарапынан қолдау болып жатса, жоба алдағы уақытта да өз жалғасын табады. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысы.